Так зачем вообще мы хотим строить этот объект, зачем он нужен? Вы когда с города едете, если не спеша ехать, туда надо ехать 3 часа. И элементарно воду холодную летом, когда вы возьмете, по приезду она будет уже теплой. Вы там не найдете место, организованное место ни тенечка, ни уборной. Мы хотим там построить в первую очередь в 4 километрах визит-центр. Что такое визит-центр? У нас в визит-центре с открытым паркингом бесплатным будет находиться фудкорт, будет находиться магазины, информационные стойки о местности, магазины народных сувениров, товаров, уборная и куча удобств для туристов. То есть элементарно вы можете прийти, поесть, покушать, купить напитки, вымыть лицо, руки, отдохнуть с дальней дороги и дальше пойти к урочищу. Если хотите, у нас там будет организована конюшня, вы можете и верхом туда пойти. Но будут и такие люди, которые захотят остаться на ночлег, да? Посмотреть закат, посмотреть ночной вид, посмотреть рассвет. Конечно, они могут там снять номер и остаться там. Мен енді қазір енді мұны әркімнің өзінің пікірін айту, ол ел үшін, ауыл үшін, тіпті өзіміздің мына еліміз үшін де ол әркім пікірін айтуға құқылы ғой. Ал менің негізгі ойым, бәрі заң аясында шешілетін болса, заңмен қорғалатын болса, неге болмасқа? Халықтың жұмыссыздығы бар. Мысалы, мына ауылдың жылына 40 түлек мектеп бітіріп шығады. Сол 40 түлектің дейтін 5-еуі жұмыс тапсаса, қалған 35 баласы жұмыссыз жүр. Біреу табады, біреу таппайды, тұрақты жұмыс жоқ шынына келгенде. Сол балаларға болашақта жұмыс көзі болмасқа болды неге? Солай деп біз ойлаймыз. Әлде басқаша пайдаланып кете ме әлде? Онда дұрыстап шешу керек. Басқа жақтан жаңа иностранецтер келіп жасап, біздің ауылдың балалары далада қалмау керек. Бізге де мына болашақта мына елдің, халықтың мына тірлігі бар, мына мал шаруашылықтары жан-жақта. Соған біздің жол қатынастарымыз қиын. Қазір дальный момент осы жерден 84 километр жерде Аққұдық дейтін ауыл бар. Сонымен екі ара қатынасымыз қиын бір-бірімізге. Өзіміз ар жақ осы Аққұдық Сенек дейтін бірінен бірі бұрыннан сояқтан бер жаққа келген, бұл жақтан сояққа барған ауыл. Сол ауыл дейтін қазір жабылудың сәл-ақ алдында тұр. 12-13 үй қалды, баяғыда 80-85 үй болған ертеректе. Ал қазір сондай жағдайдамыз. Ертең сол жаңағыдай бозжор ашылса, сол ауылдың адамдар жұмыс қалынса, осы ауылдың адамдар жұмыс қалынса, ол ауылдар қайтадан дамымай ма? Екі арада қазір су мәселесі. Бозжораға барған су, сол Аққұдыққа да бармай ма? Ауыз су тапшы ояқта. Интернет тапшы қазір, интернетімізде ояқта былай сотовый связь болғанмен интернет жоқ, жаңа Wi-Fi нелер. Солар дамуына жақсы олар деп ойлаймын. Реализуя этот проект, мы уверены, что мы сможем организовать там культурный туризм. Место красивое, если вы там бывали, то видели, как там развивается на данный момент дикий туризм. То есть джиперы ездят хаотично по степи, разрушая природу. Они, естественно, не хотят друг за другом ездить. Почему? Потому что часть дороги разрушена, и она превратилась просто в меловую пыль. Из-за того, что пыльно, они не ездят друг за другом, а ездят параллельно. Конечно, соответственно, эта дорога все время расширяется, становится шире и шире и наносит большой урон флоре и фауне. Я против гостиничного комплекса, чтобы в таком виде, в котором последний раз представляли как бы общественности, чтобы там бассейны были, там целый там комплекс. Но я за то, чтобы там построили небольшой визит-центр в этностиле, и чтобы вокруг была площадка для того, чтобы желающие могли установить палатки или юрты.
Юрты это для того, чтобы местные жители ближайших аулов, они могли туда там ставить свои юрты и этим как бы зарабатывать себе на жизнь. То есть официально, чтобы регистрировались как ИП, и потом вот сдавали в аренду юрты, оказывали весь спектр местных услуг для приезжих туристов, нанимались гидами, вот эти проводниками, продавали национальную кухню местную, тот же шубат, там, бишпармак, балгаймак и так далее. Также вот давали бы покататься на верблюдах, на лошадях. И в таком виде местные были бы заинтересованы сохранять природу. То есть они бы увидели, что, охраняя природу, они могут привлекать туристов. То есть те же самые джейраны и уриалы, их количество могло бы возрасти в разы. И они бы не пугались бы туристов, если там будут соблюдены все вот эти природоохранные требования. Мы когда рассматривали эту локацию, мы смотрели ориентировочно 5 локаций. Как вы знаете, урочище Бозжыра находится на территории заказника, государственного заказника Жабай-Ушкан. И 4 локации находились непосредственно на территории этого заказника. 2 из них на панораме, 2 из них внизу. На панораме мы, когда изучали детально паспорт заказника, то заметили, что там находятся пути миграции животных, там находится пастбище. Наоборот, если мы бы там разместились, мы бы максимально мешали природе. Мы что хотим сделать? Мы хотим создать благоприятные условия для каждого туриста. То есть на данный момент не все желающие могут посетить урочище Бозжыра. Для этого, во-первых, вам нужен крепкий внедорожник, потому что очень сложно туда попасть. Когда вы туда попадете, там нет организованного места приема пищи, либо покупки пищи и напитков. Это второй момент. И третий момент мы сейчас наблюдаем, и ранее это наблюдалось. Недобросовестные туристы, когда ездят туда, они выкапывают ямы под мангалы, под казаны, разжигают там костер. И не все туристы, к сожалению, культурные, и они оставляют за собой кучу мусора. Адам жүрген жерде қоқыс жүреді. Ол жағына қатты мән беріп, заң аясында бәрі заңды жүрде болса, мен оған ешқандай нем жоқ. Бірақ бұл жердегі мәселе тек осы жақын жерде, осы жерден жұмыссызға адам аламыз деп жатыр ғой. Соларды, сол қызметкерлерді осы жерден алған, біздің маңымыздан алған. Соларды оқыту керек. 3 ай курстар, әртүрлі курстар оқытып, сосын дұрыс маман иелері қылып алу керек. Ішіне барып, қайда описанк, я болмаса бір қоқыс жинайтын қылып алмау керек. Біздің оған өз жерімізде тұрып, біз өзге елден келіп демалып кетеді, біз оны қоқыс оған лайықты деп айта алмаймыз. Біздің ата-бабаларымыз мына жерде қоқыс жинасын, қазақ балдар, я болмаса описанк болсын деп тастап кеткен жоқ бұл жерде. Әртүрлі оның да тарихы бар Бозжыраның да. Я думаю, во-первых, в гостинице будет ограниченное количество рабочих мест, и в любом случае какая-то доля будет трудоустроена из города Актау, какая-то доля из других регионов Казахстана, потому что они не будут брать только из-за того, что, допустим, человек местный. Там у них будут свои требования, так как это будет отель высокого уровня. Естественно, всех подряд не смогут брать на работу, даже при большом желании. Поэтому альтернатива – это создать условия для местного населения, чтобы они могли сами, как самозанятые, оказывать услуги приезжим туристам. То есть предпринимательство ИП, да? Да, как индивидуальные предприниматели, они бы могли хорошо это все проводить и были бы, самое главное, заинтересованы в сохранении природы. Енді бізге өткенде біз осы туристердің басшыларымен бір кездесу жиналыс болған осы жерде. Сонда бізге айтқаны енді 2 жылдың көлемінде құрылыс жүреді деді. Құрылыстың кезінде осы ауылдың адамдары жұмысқа аламыз деді. Сосын 250 персонал сол жерге тұрақты орынға жұмысқа кіреді деді. Өзіміз оқытамыз, өзіміз оқытып әкеліп сол жерге жұмысқа кіргіземіз деді. Ал сол рас болса, енді осы ауылдың жігіттері үміттенеді содан. Менің де мысалы 2 ер балам бар. Біреу 23-те, біреу 22-де, 21-де. Сол балдар бос жұмыстан. Здесь инвесторы предлагают инвестиции более 38 миллиардов тенге. Создание 200 постоянных рабочих мест. Это, считайте, для села Синек. Там еще находится Куланды, Бустан, такие вот мелкие, маленькие, небольшие сельские населенные округи, которым можно привлечь жителей данного села. Здесь что они могут? Они могут оказать свои услуги при строительстве, при вообще
когда уже будет объект запущен, именно сельские жители будут там работать. А для этого в проекте имеется обучение местных жителей, обучение гостеприимству, обучение ресторанному делу, как принимать гостей, туристов. Если они это раньше делали стихийно, теперь уже более такой, нам надо соответствовать международным стандартам. Чтобы соответствовать международным стандартам, у нас должны быть квалифицированные кадры. И мы к этому должны стремиться. На данный момент имеется дезинформация насчет трудоустройства. Я бы хотел сказать так, что трудоустройство мы, конечно, максимально хотим предусмотреть местное. Почему местное? Нам удобнее с местными работать. И я вам так скажу, Казахстан за свои года суверенитета, она уже многого достигла, и многие у нас есть компании, которые умеют выполнять работы. Да, и бывают те специальности, которые узкие, да, которые приходится все-таки привозить из-за границы. В том случае, конечно, нам приходится их оттуда привлекать. Салама осымен салсын, сосын ауылдың жолы болып сол жерде қалсын, осы жермен жүрсін, қатынассын адамдар. Осы ауыл арқылы өтсін деп мен өзім не қылам. Осы ауылдың да тамаша табиғаты бар ғой, тауы бар, құмы бар. Осында келген туристер тамашалап өтсін деп. Жалпы халыққа мынау енді жаңалыққа құмар болу керек. Себебі мына жерден шетелдің адамы келсе, ауылымызда тазарады, кішкене анау мынау енді балдар көзін ашады деген сияқты. Мысалы ол жаңағы шетелден адам келсе, мысалы осы жерден мектеппен мына неден басқа, бәлшеден басқа жұмыс жоқ қой бұл жерде. Қалғаның бар мына вақтыбек жұмыс жасайды. Көбі осы мал шаруашылығымен гүлденіп отқан адам бұл жерде. Сосын соның құрттай өні болса да өткізе қойса, қай зат болса жаңалыққа құмар болу керек қой, жақсылыққа әсіресе. Мысалы жақсылықты айта берсең дейді, ниетің ұласады дейді. Ал шын ниетіңмен жақсылық айтсаң, тағдырыңа ұласады дейді. Бұның ар жағында тағдыр тұр. Соны ойлану керек қой.